Оңтүстік Корея елінің инвесторлары 30-дан астам қазақстандық жобаны қаржылай қолдауға дайын. Елордада өткен Қазақстан-Корея халықаралық форумының аясында тараптар кездесіп, өзара келіссөздер жүргізуге мүмкіндік алды. 2021 жылдан бастап Қазақстан жобаларына 75 миллион доллар қаржылай қолдау көрсету жоспарлануда. Отандық кәсіпкерлер шетелдік әріптестеріне өзінің бірегей жобаларын таныстырып, шарттар жасасты. Әріптесім Дариға Ташенова тақырыпты жалғастырады. Сатыбалды Абдулов пен Мухан Сейітов Маңғыстау облысында бірегей демалыс кешенін ашуды жоспарлап жүр. Кәсіпкерлердің жобасын Оңтүстік Корея инвесторлары қолдады. 1000-ға жуық адам сиятын лайнері бар, 500-ге жуық вилласы бар. Бұл проект біздің елімізге өте көп туризмді дамытуға және алдағы уақытта Қазақстанды үлкен-үлкен белестерден көрсетуге бір қоспа проект болады деп есептейміз. Тараптар арасындағы келіссөздерді Қазақстан энд Корея жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізіп жатыр. Оның өкілдері бүкіл ел бойынша бірегей жоба іздеп, Кореяның жаңа технологияларын енгізуге жәрдемдеседі. Корея мемлекетінен бізде жоқ технологияларды алып келіп, осында үлкен заводтарды салу деген мақсаттамыз. Сол себептен осындай форумды Қазақстанда өткізген себебіміз осы болды. Біз Қазақстанда бизнесті дамыту үшін кореялық инвесторларды тартамыз. Көбіне ақылды технологиялармен байланысты жобаларды іріктеп аламыз. Мәселен, ақылды жылыжайлар, жаңа технологиялар қолданылатын косметикалық зауыт ашуды көздеп отырмыз. Келер жылы Кореяда тағы бір халықаралық форум өтеді. Оған дейін Қазақстан энд Корея компаниясы тағы бірқатар инновациялық жобаларды іздеумен айналысады. Сондай-ақ Ресей, Беларусь елдерінің кәсіпкерлерімен бірлесуде жоспарда бар. Дариға Ташенова, Ерлан Наурызбаев, хабар 24.